Жалпы тәуелсіздік алғалы елдің еңсесі тіктеліп, ауыл аймақтың да тамырына қан жүгірді. Осы желтоқсан айында бір ғана Қостанай облысында 7 елді мекен орталықтандырылған су жүйесіне қосылды. Сөйтіп 22 мың тұрғын таза ауыз суға қол жеткізді. Ұлық мереке қарсаңындағы қуаныш еселенген жұртты осы өңірдегі тілшіміз құттықтап қайтты. Бейімбет Майлин атындағы ауданның Новолинов ауылының халқы осы уақытқа дейін құдық суын пайдаланып келді. Ашы кермек дәмі бар тіршілік нәрін әркім өзінше қайнатып, тазартып шуге тырысатын. Енді сол бір қиын күндер артта қалды. Қазір ауыл жұрты үйлеріне кіргізілген сапалы ауыз судың рахатын көріп отыр. Бұрын суды біз құдықтан алатынбызда бірекшелік ол су бітіп қалады, қайтадан барасын. Қиын болды, особенно қалай. Қиын, үлкен адамдарға қиын. Енді құдыққа да бармайсын, ауырсаң да, сырқасаң да су үйде рахат. Это фильтра очистки. 1, 2, 3, 4, 5. Су сорғыш станциясының шебері Юрий Крисанов су бірнеше сүзгіден өтіп тазартылатындығын айтады. Оның сапасы зертханада тексеріліп отырады. Новолинов ауылын ауыз сумен қамтуға 550 миллион теңге жұмсалған. Келер жылы аудандағы тағы бір елді мекенге құбыр тарту көзделіп отыр. По району у нас обеспеченность. Аудан бойынша бізде тұрғындардың 44% орталықтандырылған су жүйесімен қамтылған. 2020 жылы Валерьянов ауылын ауыз суға қосамыз. 2 жылға есептелетін бұл жобаның құны 342 миллион теңге. Сондай ақ тағы бір елді мекенге су тарату пунктін салу жоспарда бар. Сонда таза сумен қамту көрсеткішін 50%-ке жеткіземіз. Мереке қарсаңында Амангелді ауданындағы қос елді мекенге де ауыз су жетті. Амангелді мен Есір ауылындағы 1300-ге жуық үй орталық құбырға қосылды. Келесі кезекте Құмкешу, Қабырға ауылдары тұр. Айта кетелік, биылдың өзінде 5000-нан астам халқы бар 4 ауылға алғашқы рет су құбыры тартылды. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, хабар 24.